Канада қытайлық электромобильдер импортына 100% тариф жариялады. Бұл шешім қазанның бірінде күшінен еді. Мұны осы елдің премьер-министрі Джастин Трюдо мәлімдеді. Оның сөзінше Қытайдың автоөнеркәсібі мемлекеттің қолдау арқасында жаһандық нарықта әділетсіз үстемдікке ие болып, канадалық көлік жасаушылардың болашағына қауіп төндіріп тұр. Қытай болса, Оттаваның бұл шешімін протекционизмге теңеп, Канаданы дүниежүзілік сауда ұйымының ережелерін бұзды деп айыптады.